Ассалаумағалейкум, достар, сіздермен Тредикс. Бүгінгі видеода біз Про Лига Сокер, Про Лига Сокер, Про Лига футбол деген. Бүгінгі біздің күнде біз финал ойнайтын боламыз, яғни біз деген Еуропа деген айтсам, нацияның кубогынан, яғни еуропалық Копа Америка Еуропа деген болады. Еуропаның кубогында в общем біз финалдамыз. Біз Хорватиямыз, білмесеңіздер. Қазақ ютуберлері Хорватияда жүр. И Испанияға қарсы ойнаймыз. Қазір мен уақыт дұрыстап, 8 минут нормально, 8 минут ойнай береміз. Бір видео істесе болды, себебі бір видео 13 минуттан артық бола алмайды. Сондықтан да бастап кетейік сразу. Ойбай, ойбай, дауыс баспайық. В бізде басталды. Бізде Фердикс топқа тартып алғысы келіп тұр, бірақ мына Нерин бермейді вообще. Диас, давай, Карвахаль. Испания, Карвахаль, иә, бір команда жігіттер ғой анау, иә. Самано, давай, жіберме. Хави, о, Хави өтіп кетті, жібермеңдер. Касип, молодец. Ей, ал Фардиксте. Ай, ала алмай қалдық. Дестен, о, ай, жақсы. Біздің уже команда қауіпті шабуылдар істеп жатыр, бірақ әлі дұрыс ештеңе істеген жоқ. Давай, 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 Айдар, давай, алып кет. Бізде кім бар? Энджоки, Испол бар, Мико, ебі, Диас, Самано, давай. Энджоки алып кетті топты, ашыңдар. Ей, құрсын, Энджоки қателескен ғой, кетті. Жабыңдар. Энджоки, қателестің, е, не істеп кеттің? Е, ойнамайсыңдар ма? Қателесіп қалды мыналар да. Е, қасиып жүр екен ғой. Біреудің болғаны жақсы екен, жерге қалғанда өтіп кеттім, шошып кеттім ғой. Әділдік. Мико, тяп. 0-0. Қылыстарда кішкене шанс бар бас беруден, бірақ атака біз істеп жатық тек. Ой, шайып кеттік қой ше. Кет. Әдемі пас Десқа. Диас өзі кетіп бара жатыр. Бүйтіп жіберу керек. А, сала берді ғой. Тебейін ба деп салып жіберген, қалай кетті. Кірешке. Ой. Теп. Теп. Гол! Нұрсей, епа. Мына жерден соғып кетті. Е, офсайд болып қала ма деп едім, ойыншымды алып қалды. Давай, Касиптің önüne шыға бер. Андар бізде ойында жақтау жоқ, басқа ешкім жоқ. Бәріміз бар екенбіз командада. Аликоштың, Аликош деген інім бар негізі, білмеймін, ютубер ма ондай ше. Ютуберге сезон жүреді. Тіреп тастады. Ай. Бірақ жақындасып жатырық біз уже. Кетуге шанс бар. Жіберген жоқ, молодец. Мишин. Айдарға пас. Айдар Фардикске. Осы екі ақ атакающий, төрт орта. Мына кетіп жатқан пас беру керек. Есбол. Тепті Есбол. Қашақ қалған бір ойыншылар жоқ па екен? Мико сары алып кетпесін, қыз алып кетпей ақ қойсыншы. Давай, демала тұр, демалыңдар. Болды. Осыған дейін үлкен еңбек сіңірдіңдер. Давай, Джосика, молодец. Ортаға, Нұрсейге, Нұрсей Джоситаға, Джосита, Джосита деген. Ай, қарасақ. Вратарь береді ғой. 5-ақ минут қана осы. Сұмдық. Мен қалдым ба? Шарам мозг кетті. Вообще бізде уже гол соқты, но жерде біз алмастыра беруге болады. Навио шықсын орнына. Джуканың орнына Соли берсін. Бәрі ойнап кетсін, құрсын, уақыт аз қалды дейді. 5 минуттың өзі ойында, 5 минуттың өзі 1 минуттың іші өтіп кетеді. Бір минут емес, ол 30 секунд үшін өтіп кетеді, сондықтан да ойнап алыңдар. Айдарынан өтіп кетті. Ей, Әсет, біз Мико деймін ба? Кім ол вообще? Бітті. Ұттық. Yes. Үздік ойыншы бізде Соливер. Ма, кім еді бізде? Үздік ойыншы бізде кім? 6, 8. Фардикс ойнапты көп. Фардикс алып кетті. Ең үздік ойыншыны. Бізде Нұрсей ойын көп очко алу керек негізінен, иә? Нұрсей 75, а, 75 дұрыс қой. Нұрсей алыпты. Мына қасқалар екі тағандай бәрі. Біздің Нұрсей, Нұрсейдің біздің қараңыздар, Нұрсейдің тактикалығын. Мико қақ ортада, мынау қапталмен бүкіл жерде жүгірген. Біз деген вообще 7 рет тигізгенбіз. Бір гол. Мықтымыз ғой, көріп тұрсың. Мына командаға респект енді. Бүйтіп өткіздіріп қояйық. Мына командаға респект енді. Жестко. И біз ура! Шелдер, біз финалда ұттық. 1-0 есебімен. Көріп тұрғандарыңыздай, қараңыздар. Группаны өттік, қараңыздар. Бірінші біз группаның ішінде әрең шықтық. Ұта алмасақ, соңғы ойында ұта алмасақ, Сербияны шыға алмай қалатын едік. Түсіндіңіздер ма ше? Мына жерде вообще қай ойында өтіп едік бірінші біз? А, біз деген Нидерланды 7-2 ұттық. Сосын Боснияға шықтық та, Босния 3-0 ұттық. Жартылай финалда Норвегияға қарсы шықтық та, соңғы Испания. Негізі мен Испания баяғыда шығып кеттім негізі финал. Просто осы видеоны арнайы көрсеттім. Бүгін 4 қазан, сол күні түсіріп жатырмын. Вообще көріп тұрсыздар ма, біз ұтып кеттік, бүкіл клубты ұтып кеттік. Continue, есть дейміз. Алдыңғы жылы біз ұтылып қалдық, по-моему. Қайтадан бастап жатыр енді. Негізі, да, бесконечно ойнай беруге болады уже. Команда да жетеді бізде. Біз кубоктар көрініп тұрмай ма екен, жеңген? Датабаз дейді. Аттетау біз не, басқа командалардың атын беруге болады екен ғой. Не, бізге не кубогымызды көрсетпеген өкінішті екен, иә? Бірақ біз айырып тұрдық. А, Россия жүр. Еба. Россия қосқан ба не? Польша, Шотландия, Уэльс, Исландия, Ирландия, Австралия. Еба, ең оңай группаға түсіппіз ғой. Біз лидер, фаворит дейміз. Онда келесі жалғастырамыз уже. Стрелмен Тредикс қызы. Кездескенше аман сау болыңыздар.